Армысыздар ардақты ағайын, арна эфирінде қорытынды жаңалықтар. Сіздермен бірге студияда Бердімұрат Баймұқан. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Тиісті баспана бұйырмай қала жаздады. Петропавлда техникалық ақау салдарынан жетімдер тұрғын үй кезегінен шығарылып тасталған. Тегеурінді техника, қолданыстағы құрал-жабдықтар. Ұлттық Ұлан әскери академиясында жоғары сынып оқушыларына арналып ашық есік күні өтті. Жас былғар қолғап шеберлерінің басы қосылды. Облыс орталығында бокстан Жас Ұлан республикалық турнирі бастау алды. Қоғамның талқысына түскен мәселе кезекті мәрте қайталанды. Естеріңізде болса, өткен жылы жетімдер үйінің тәрбиеленушісі Александр Рибуханы қалалық әкімдік өлдіге санап, баспана кезегінен шығарып тастаған еді. Сол кезде бұл олқылықты мамандар арнайы базада техникалық ақау орын алды деп түсіндірді. Жақында осыған ұқсас жайт Петропавлда тағы да орын алды. Бірақ бұл жолы жайда тағдырдың тауқыметін тартқан бақанда 50-ге жуық жан тізімнен түсіп қалған. Өрескел заңбұзушылыққа не себеп, жауапты кім? Сюжетке назар салыңыздар. Облыс орталығында жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған 49 бала баспана кезегінен шығарылып қалды. Жаға ұстатарлық жайтты қалалық прокуратураның өкілдері әшкере еткен. Олар жақында жергілікті атқарушы органдардың тұрғын үй заңнамасын қадағалау жөнінде сараптама жүргізіпті. Состоят на получение жилья. Мемлекеттік тұрғын үй кезегінде қазіргі уақытта 14934 азамат тұр. Оның ішінде 1774-і жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған жандар. Жүргізілген анализ кезінде соңғы аталған санаттағы жандардың заңсыз түрде баспана кезегінен шығарылып қалғаны мәлім болды. Қазіргі күні олқылыққа жол берген тұлғаны анықтау үстіндеміз. Бірақ неге дәл осы санаттағы жандар ғана базадан шығарылып қалды? Бұл сұрақтың жауабын қалалық әкімдік өкілдерінен сұрадық. Мамандар мұны тағы да техникалық ақаулықпен байланыстырып отыр. Республикалық базаға ауыстыру кезінде техникалық ақауларға байланысты жетімдер санатында тұрған азаматтардың кейбіреулері кезегінен түсіп қалған болатын. Соған қатысты тексерістер жүргізіліп, барлық құжаттар қайта қаралып, 24 наурыз күні биылғы жылы олардың барлығы кезекке қайта қойылды. Өткен жылы 65 азаматқа пәтер берілген болатын, биылғы жылы 120 азаматқа, жаңағы осы санатта тұрған 120 азаматқа пәтер беріледі деп жоспарланып отыр. Бұл мәселені қалалық прокуратура жіті назарда ұстамақ. Сондай-ақ олқылыққа жол берген азаматтар жауапқа тартылады. Бердімұрат Баймұқан, Александр Янцен, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Кеше Елордада Аманат партиясының кезектен тыс съезі өтті. Жиында мемлекет басшысы аталған саяси ұйымның төрағасы ретінде өкілеттігін тоқтатқанын мәлімдеді. Партияның жаңа жетекшісі ретінде ұсынылған Ерлан Қошановтың кандидатурасы бірауыздан қолдау тапты. Сонымен қатар мемлекет басшысы Адал партиясының аманатпен бірігу жөніндегі ұсынысты құптайтынын айтты. Жергілікті Жас Отан жастар қанатының мүшелері бұл бастаманы бізде қуана қабылдадық дейді. Филиал төрағасы Біржан Құдайбергеновтың айтуынша, бұл алдағы уақытта біраз істің басын қайыруға жол ашпақ. Біздің партиямызға Адал партиясы қосылып отыр. Бұл да бір Аманат партиясының күшеюіне жол ашқалы отыр. Екі партияның біліктілігін ескере отырып, алдағы уақытта біраз осы іс-шаралар өтетін болады. Халыққа берген уәделері бар. Алдағы 5 жылдыққа осы уәделерді орындауда біз екі партия бірігіп жететін боламыз. Саяси партиялар мен ұйымдарда нәзік жандылардың қатары аз. Әйелдердің қоғамдағы белсенділігін арттыру қажет. Осы мәселе бүгін қаладағы саясаткер әйелдер клубының жиналысында талқыланды. Толығырақ келесі бейнематериалда. Саясаткер әйелдер клубының отырысына Ақ жол партиясының өкілдері де келіп отыр. Қазіргі таңда аталған саяси бірлестіктің қаламызда 3 депутаты болса, соның екеуі нәзік жанды екен. Жиын барысында ұйымдағы қыз-келіншектердің жұмысына, азаматшылардың қоғамдағы орнына жергілікті филиалдың төрағасы Евгений Кинсель тоқталып өтті. Соблюдает законодательство Республики Казахстан. Ақ жол партиясы заңнамамен қатар гендерлік саясатты да сақтап отыр. Жаңа Қазақстанды құрғымыз келсе, саясатта әйелдер болуы тиіс. Себебі әйел ең біріншіден болашақ ұрпақты тәрбиелейтін жан. Сондықтан қоғамдық істе қыз-келіншектер міндетті түрде бой көрсетуі қажет. Жиынның мақсаты да осы. Қоғамдағы және саясаттағы әйелдердің белсенділігін арттыру. Мұндай жұмыс бекерден бекер жүргізіліп отырған жоқ. Статистикаға сүйенсек, қазіргі таңда басшылық қызметте партияда нәзік жандылардың саны аз. Кешегі кезектен тыс Аманат партиясының съезінен кейін әйелдер қауымының алдында және қазақстандық қоғам алдында көптеген мақсат міндеттер тұр. Қоғамда жалпы біздің гендерлік саясат концепциясына байланысты қоғамда 30% әйелдер
қоғамның шешімдерін қабылдауға саяси өмірге қатысу керек. Өкінішке орай, өз Қазақстанымызға келсек, бұндай көрсеткіштерді біз әлі де қамтамасыз ете алмаймыз. Әйелдердің саяси өмірге қатысуы өте төмен дәрежеде. Осыған байланысты өткізілетін шаралар осы төңірегінде қарастырылу керек. Жалпы өңірімізде саясаткер әйелдер клубы 2020 жылы құрылған екен. Өткен жылы Қазақстан әйелдер күштерінің альянсы құрамына кірген ұйымға бүгінде 33 солтүстік қазақстандық мүшелік етеді. Алдыр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Облыста жыл басынан бері есірткі қылмысына қатысты 70-ке жуық факт тіркелді. Осы ретте заңға қайшы әрекет еткен 50 адам ұсталды. Барлығы 18 келіден астам есірткі тәркіленді. Оның 1 келіден астамы синтетикалық түрі. 200 граммға жуығы гашиш, қалғаны марихуана. Алғашқы айлардың өзінде интернет арқылы синтетикалық есірткі сатқан 12 адам құрықталды. Есірткі қылмысының алдын алу мақсатында тәртіп сақшылары ақпараттық түсіндіру шараларына екпін беріп жатыр. Наша алдында жастар жағы осал келетіндіктен профилактикалық шаралар осы ортада жиі өткізіледі. Полиция қызметкерлері көліктік бақылау инспекторларымен бірге заңсыз жолаушы тасымалдаушыларды анықтау бойынша рейд жүргізіп жатыр. Көлігінде жүгі мен жолаушысы бар темір тұлпар иелерін тоқтатып, құжаттарын тексеруде. Тиісті тасымал түріне рұқсат беретін құжат болмаса, рөлде отырған адамның көлігіндегі жолаушы мен жүктің жағдайына қатысты жауапкершілігі де кемейді. Сол себепті тәртіп сақшылары жолаушы тасымалымен жеке айналысатын азаматтар жүргізуші ретінде ресми түрде жұмысқа тұруға жеттейді. Бұл жолаушыны да тасымалдаушының да құқығын қорғауға өз септігін тигізеді. Жалпы жыл басынан бері облыс жолдарында такси қызметімен заңсыз айналысып жүрген 8 адам ұсталған. Осындай фактілердің бірі облыс орталығында анықталды. Аталған жүргізушіге қатысты әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 463 бабы бойынша әкімшілік хаттама толтырылып, сотқа тиісті шешім қабылдау үшін жолданды. Қазіргі таңда облыстағы түзету мекемелерінде 1400 сотталушы отыр. Жазасын өтеушілермен күнделікті психолог-психиатрлар арнайы әңгімелесу шараларын өткізіп, белгілі бір жоспар аясында жұмыс істейді. Қылмыстық атқару жүйесінде өз ісінің жілігін шағып майын ішкен мамандардан бөлек тәжірибесі аздау жастарда қызмет етеді. Сол жандарды кәсіби тұрғыда қолдау мақсатында Петропавлда семинар ұйымдастырылды. Алдияр Айтбаев тарқатады. Бүгінгі семинарға Дина Бектемірова да қатысып отыр. Бұрымды осыдан 4 жыл бұрын Қозыбаев университетінің педагогика және психология мамандығын тәмамдаған, қолына дипломын алған жас маман еңбек жолын тергеу изоляторында психолог ретінде бастаған екен. Ал осыдан бірер ай бұрын ЕС-164-те 3 мекемесіне жұмысқа орналасқан. По прибытию сопровождения осужденных. Сотталғандарға мекемеге келген күні жаңа ортаға бейімделуіне көмектесем. Түрлі психологиялық профилактикалық әңгімелесу шараларын өткізем. Әрине жұмысым оңай емес. Қазіргі таңда мекемемізде 700 сотталушы бар. Солардың әрқайсымен жеке жұмыс істеу керек. Себебі әр сотталушының мінез құлқы әртүрлі. Бүгінгі семинарға қатысып отырған жандардың барлығы Дина Бектемірбасында жас мамандар. Әрі қайсының жұмыс өтілі 3 жылдан аспайды. Жиын барысында оларға қылмыстық атқару жүйесіндегі тәжірибесі мол психолог, психиатрлар өз білген түйгендерін айтты. Жалпы сотталғандармен жұмыс істейтін жандармен мұндай іс-шаралар бір айда бір рет өткізіліп тұрады екен. Работа вообще наша в уголовно-исполнительной системе, она предполагает... Қылмыстық атқару жүйесіне тер төгіп жүрген адамдар күнделікті түрлі жағдаймен бетпе-бет келеді. Сол себепті жас мамандарға демеу көрсетіп, тәжірибесі мол жандармен кездесу ұйымдастырып отыру қажет. Жалпы бұл сала қызметкерлері қандай да бір агрессивті әрекеттерге тойтарыс бере алуы керек. Сондай-ақ сотталғандар тарапынан келген арандатушылыққа бой алдырмауы тиіс. Бүгінгі семинарға қылмыстық атқару жүйесінің 25 маманы қатысты. Айта кету қажет, қазіргі таңда облыстағы түзету мекемелерінде 1400 сотталушы отыр. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Петропавлда сапалы әрі құны қалта көтерерлік Беларусь аяқ киімдерінің жәрмеңкесі жалғасуда. Сауда көркі қызып тұр. Жәрмеңкеде қойылған тауар түрі де көп. Келушілер де аз емес. Шетелден жеткізілген өнімге солтүстік қазақстандықтар тарапынан сұраныс жоғары. Самал Жүнісова баяндайды. Рағымды жаңалықты есті бірден сауда нүктесіне келген қала тұрғындарының бірі Қалима Салиқова. Азаматша өзіне жазық аяқ кемдеп жүр екен. Көңілінен шыққан тауарды бірден тауып алыпты. Менің табан сүйегімнің ерекшелігіне қарай аяқ киім таңдау қиын. Ал мұндағы тауарлар ыңғайлы, сапасы да жақсы екені көрініп тұр. Сондықтан өзіме ортопедиялық аяқ киім сатып алдым. Менеджерлер әр тауардың неден жасалғанын айтып, ақыл кеңес беруге аяқ киім таңдасуға дайын. Мысалы, мына шетелдік өнім жазға арналған. Саудагерлердің айтуынша, жақында жеткізілгенімен 15 шоптан 8-і ғана қалыпты.
Эта обувь имеет свойства. Мына аяқ киім өте ыңғайлы, бауы жоқ, жеңіл әрі жұмсақ. Бас ерекшелігі тауар ортопедиялық негізде жасалған. Бұл табаны жалпақ, сүйегі шығыңқы келген адамдарға дәл келеді. Тұтынушылар арасында таза былғарыдан жасалған өнімге сұраныс жоғары екен. Келушілер аяқ киімнің сапасымен қатар бағасының тиімділігіне де қызығушылық білдіруде. Жалпақ бар жәрмеңкеден әйелдерге арналған тауардың 35-43, ал ерлерге 40-49 аралығындағы өлшемдерін табуға болады. Обувь в основном пользуется спросом у старшего поколения. Әр тауардың үлгісі әр түрлі, басым бөлігі ортопедиялық болғандықтан, негізінен аға буын өкілдері арасында сұранысқа ие. Қазір жазға аяқ киімге қажеттілік артып келеді. 700-ге жуық жұп қалды, 500-ге жуығын саттық. Беларусь аяқ киімдерінің жәрмеңкесі шаһарда мамырдың 1-ге дейін жалғасады. Тұрғындар қажетті тауарды Уәлиханов көшесі 15А мекенжайы бойынша тұрған нысаннан таба алады. Самал Жүнісова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. 100 рет естігенше бір рет көр. Бүгін Петропавлдағы Ұлттық Ұлан әскери академиясында жоғары сынып оқушыларына арналып ашық есік күні өтті. Оған 18 қала және ауыл мектебінің 120-дан астам шәкірті қатысты. Патриоттық іс-шара барысында жастар білім ордасы мен әскери техника және құрал жабдықпен жіті танысты. Толығырақ келесі бейне материалда. Главными задачами кафедры являются подготовка и переподготовка для Национальной гвардии, других войск и воинских формирований. Бұл кинотеатр емес, Ұлттық Ұлан әскери академиясының акт залы. Мұнда жан-жақтан жиылған жоғары сынып оқушылары отыр. Олары білім ордасы жайлы деректі фильмді кірпік қақпай тамашалауда. Туындыда қара жаңырақтың тарихы, жеткен жетістіктері мен оқыту бағдарламасы бүге шүгесіне дейін баяндалады. Іс-шара далада жалғасын тапты. 25 жылдық тарихы бар академияның курсанттары спортқа жақын. Оған мына самбошылар дәлел. Сен тұр мен атайын деген жігіттер өз шеберліктерін мектеп оқушыларына бірнеше мәрте көрсетті. Білім ордасында гір тасын ұршықша еретіндер де бар. Кең плацтың келесі бөлігінде әскери техника қаз қатар тізілген. Жастар олардың әр қайсымен танысты, тіпті ішіне де кіріп көрді. Мұнда олдарға танкішілердің бас киімі жарасып ақ кетті. Очень сильно атмосферно много. Әскери техниканың ішінде өзіндік атмосфера бар екен. Барлығы қызық. Мына бас киімнің құлақ тұсы қатты қысады. Жаныңдағы адамның айтқанын естімейсің. Қыздар да қалыс қалмады. Олар өмірлерінде бұрын соңды көрмеген әскери дүниелермен асықпай танысты. Ал мына оқушылар асханаға кіріп келеді. Сап түзеп алға басқан жастардың кейбір іс-қимылы курсанттардың жүріс-тұрысына ұқсайды. Сол столовая 500 адамға посадочный место де бар. Айтылғанның барлығы нөмір екінші Бескөл орта мектебінің оқушысы Мұхаммед Балғожа мұқият тыңдап тұр. 16 жастағы оқушы күреспен айналысады. Болашақта отан үшін отқа түсер әскери қызметші болғысы келеді екен. Өзіне бүгінгі іс-шара ұнапты. Біз таңертең военная академия келдік, іс-шараға қатыстық, көрдік, жаңадан техникаларды көрдік, радиотехника және де басқа да машиналар, көптеген заттарды көрдік. Мен болашақта әскери адам болым келеді. Болашақта осы военный академия түсіп кетуі мүмкін. Әскери академия базасындағы іс-шара бірнеше сағатқа созылды. Ұйымдастырушылар оқушыларды бірнеше топқа бөліп аумақтар алатты. Бұл жиынның басты мақсаты әскери патриоттық бағытта жас буынды тәрбиелеу, сонымен қатар еліміздің болашақ отан қорғаушыларын дайындап, Ұлттық Ұлан қатарына баулу. Бұл іс-шараға 125-тен астам оқушылар қатысуда. Осындай іс-шаралар бізде тұрақты түрде өтеді. Арнайы жоспар бойынша өткіземіз оны, және де әкімшіліктің осындай мектеп оқушыларының сұраныстары бойынша өткіземіз. Ашық есік күніне қатысқан жастар 18 мектептің жоғары сынып оқушылары. Оларға қала және ауыл мектептерінен арнайы келіпті. Байболат Бектемірұлы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Ойындар өткізіліп, түрлі ұлттың дәстүрі таныстырылуда. Петропавлда бірлік күні мерекесі қарсаңында «Достық біздің тірегіміз» атты музейішілік іс-шаралар легі бастау алды. Облыстық тарихи өлкетану музейінің мамандары 5 күн бойы бастауыш сынып оқушыларына арнап көрме ұйымдастырады. Ұлғыздар өзара екіге бөлініп алып, таяқтың көмегімен шарғыны дөңгелетіп, келесі ойыншыға дейін жеткізіп жарысуда. Әр топ жеңіске жеткісі келеді, сондықтан барларын салуда.
Ал мына ойын сәл қиынырақ. Ереже бойынша балалар көздерін байлап алып, ұшып жүрген қаздарды ұстап алулар тиіс. Кім тез ұстайды, сол жеңіске жетеді. Бұл Украин халқының ойын екен. Мы любим себе. Біздің сыныпта түрлі ұлттың балалары оқиды. Барлығы 24 ұл қыз. Біз доспыз. Бәріміз бірге ойнағанды ұнатамыз. Достық біздің тірегіміз атты іс-шараға келген ұлдарға Қазақстанда тұрып жатқан халықтардың салты көрсетіліп, ұлттық киімдер таныстырылды. Жалпы мұндай танымдық жоба жыл сайын ұйымдастырылып тұрады екен. Осылайша өскелең ұрпақтың патриоттық сезімі мен татулығын нығайтамыз дейді облыстық тарихи-өлкетану музейінің қызметкері Гүлнұр Зейнелғабиденова. Залда музей қорынан алған көптеген ұлттардың киімдері мен олардың тұрмыстық заттары көрсетілген. Музей қызметкерлері осы тұрмыстық заттарды барлығын балаларға паш етіп көрсетуде. Айта кеткен жөн, бірлік күні мерекесіне орай өткізіліп жатқан шара сәуір айының соңына дейін жалғасады. Осы аралықта музей қызметкерлері 500-ден аса оқушыға арнап танымдық шара өткізбек. Бердімұрат Баймұқан, Александр Янцин, муниципалдық телеарна. Қолжетімді спорт өңірде осындай атаумен жоба бастау алды. Тұрғындарды салауатты өмір салтын ұстануға баулу мақсатында қолға алынған бастама бірден жеті қалада жүзеге асырылып жатыр. Ерекшелігі спортқа бүйрегі бұрған жандар кәсіби жаттықтырушылармен бірге бес бағытта әрі тегін шыныға алады. Тілші толықтырады. 2, 3, 4, 5. Салауатты өмір салтын ұстанып, спортты серік еткен адамдардың денсаулығы мықты болатыны анық. Сондықтан шынығып, шымыр болуға ұмтылып жүргендердің қатары көбеюде. Солардың бірі Галина Остапенко. Азаматша скандинавиялық серуендеумен шұғылданады екен. Тіпті 2017-2018 жылдары бұл спорт түрінен Алматыда өткен жарысқа да қатысыпты. 2015 жылы күйеуім скандинавиялық жүруге арнаған қос жабдық сыйлады. Содан бері өзім интернеттен арнайы бейнероликтерді қарап, жаттығып жүрдім. Кәсіби маманмен айналысқым келіп жүреді, жуырда Инстаграмнан қолжетімді спорт жобасы туралы жазбаны көріп қалдым. Мұнда кәсіби жаттықтырушымен айналысуға болатыны қызықтырды. Енді жүру техникамды дұрыстаймын. Скандинавиялық спорт түрімен айналысқанда арнайы жабдықсыз жүру мүмкін емес. Ол үшін қос таяқ керек. Оны қолданудың да өзіндік тәртібі бар. Нәтижесінде қол мен иық бұлшық еттері нығаяды. При правильной ходьбе обязательно палки должны стоять под 45 градусов. При этом обязательно у нас еще одна техника, когда мы идем именно руки и нога у нас идут в противоход. То есть если правая нога начинает, левая подтягивается. Скандинавиялық жүруден жаттықтырушы Махабат Асқарованың айтуынша, бұл спорт түрі қауіпсіз әрі жеңіл деп саналады. Әсіресе аға буын өкілдері арасында аса сұранысқа ие. На данный момент у нас проводятся занятия. Сабағымызға кез келген адам қатыса алады. Жаттығу қолжетімді спорт жобасы аясында тегін өтеді. Арнайы таяқтарды да береміз. Әр сейсенбі мен бейсенбі күндері таңғы сағат 7-де жеңіс саябағында, ал кешкі 7-де орталық саябақта шынығамыз. Қолжетімді спорт жобасы елімізде 7 қалада қолға алынды. Соның бірі Петропавл. Мақсат тегін жаттығу өткізу арқылы тұрғындарды спортпен шұғылдануға баулу. При поддержке Министерства культуры и спорта в этом году мы... Мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен қолжетімді спорт жобасы биыл жалғасын тапты. Өткен жылы алғаш рет қазан айында ұйымдастырылды. Қыркүйек айына дейін өткізілетін бастама аясында азаматтар бес спорт түрі бойынша шынығады. Барлығы тегін. Спорт түрлері жүгіру, скандинавиялық жүру, үстел теннисі, каратэ және фитнес. Әзірге спорттық сабақтар жартылай саябақтарда және спортзалдарда өткізіліп жатыр. Маусым айынан баста барлығы таза ауада шынығады. Жобаға қатысқысы келетін жандар 8-707-618-43-43 нөміріне хабарласып тіркеле алады. Самал Жүнісова, Азамат Баймұқан, муниципалдық телеарна. Өңірде сондай-ақ Қайсар атты әскери-патриоттық жоба қолға алынды. Соңғы екі күн бойы оның іріктеу кезеңі өтті. Қатысушылар бұл мектеп оқушылары қашықтыққа жүгіру және жүзуден сынға түсті. Соңында республикалық додаға қатысатын облыс құрамасы жасақталады. Толығырақ келесі бейне материалда. Жарысқа қатысушылардың бірі Дария Андреева. Ол сабақта да алда, спортқа да жақын. Жүгіру десе, ішер асын жерге қоюға әзір бұрымды, төрт қыздың арасынан бірінші болып келді. Мы сегодня бежали кросс 1000 метров. Біз бүгін 1000 метрге жүгірдік. Нәтижеме көңілім толады. Екінші кезеңде 50 метрге жүземіз. Жеңемін деген ойдамын. Жүзуден қыздар мен ұлдар жеке-жеке сайысады. Жарыс басталмай тұрып оқушылар денелерін қыздыруда. Сайысты бірінші болып ер балалар бастады. Жарысқа екі бірдей мектептің оқушылары қатысып жатыр. Бұл сында ер балалар арасында Кирилл Провоторов 50 метрді 29 секундта еңсеріп, үшінші орынды иеленді. Сейчас мы пропалили по одному. Жарысқа келген кезде бір-бірден жүзіп дайындалдық. Одан кейін командамен уақытқа жарыстық. Қашықтыққа жүгіруге де қатыстым. 3 километрді 14 минутта жүгіріп өттім.
Жеңімпаздарға жекелей медаль мен мақтау қағазы берілді. Ал команданың өзіне кубок табыс етілді. Алтын кубок Александр Сухоевский атындағы лицей шәкірттеріне бұйырды. Бұл жаңағы әскери патриоттық ойындарының жаңағы партиялық жобаның басты мақсаты еліміздегі осы жастарымыздың арасында осы жаңағы әскерге барудан бас тартпау үшін әскер болудың қандай жаңағы мақсаттары бар, осы еліміздің жастарының жаңағы патриотизмін жаңғырту мақсатында осы мақсатта жаңағы өткізіліп жатқан бұл партиялық жоба. Іріктеу кезеңде оқушылардан облыс құрамасы жасақталды. Олар өңір намысын республикалық додада қорғайды. Ол жарыс Нұрсұлтан қаласында мамырдың 3 мен 6 аралығында өтеді. Алдияр Айтбаев, Гүлден Сембаева, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Камиль Сафин атындағы бокс мектебіне еліміздің 7 облысынан 70-ке жуық боксшы жиналды. Онда жасөспірімдер арасында жас ұлан республикалық турнир өтіп жатыр. Дода теріскейлік жаттықтырушыларды еске алу құрметіне арнап ұйымдастырылды. Жас боксшылармен әріптесім Самал Жүнісова тілдесіп қайтты. Шаршы алаңға әуелі Ақмола облысының тумасы Алихан Жетпісов пен атыраулық Әділжан Құрмантаев шықты. Екеуінің де салмақ дәрежесі 44. Алихан Жетпісов бірінші раундта қарсыласына ауыз соққы жасап, қауқарын көрсетті. 15 жасар жасөспірім айқын басымдықпен жеңіп финалға жолдама алды. Первый бой тяжело было. Бірінші кездесу қиынырақ болды. Шаршаңқырап қалдым. Қарсыласымда осал болған жоқ. Мықты екені көрініп тұр. Бапкерімнің кеңесіне сүйене отырып жеңіске жеттім. Бұдан кейін спорт жанкерлері келесі тартысты тамашалады. Атырау облысының өкілі Ардақ Нұраев пен солтүстік қазақстандық Тамерлан Ананев жұдырықтасты. Қос спортшы кездесулерін белсенді бастады. Қызыл жейде киген атыраулық шапшаңдық танытып, соққыларын үдете түсті. Сөйтіп төрешілердің шешімімен 16 жастағы Ардақ жеңіске жетті. Қарсыласым бірінші раунд жасай алды, бірақ қалған екі раундта шаршап қалды. Мен сол сәтті пайдаланып өзім басымдылығымды көрсеттім. Жалпы бұл турнир облысымызда боксты дамытуға үлес қосқан жаттықтырушылардың құрметіне арнап ұйымдастырылған. Юниорлар арасында өтіп жатқан жас ұлан республикалық турнирінде жасөспірімдер 14 салмақ дәрежесі бойынша жұдырықтасуда. Участники около 70 спортсменов. Турнирге 2006-2007 жылғы 70-ке жуық жеткінші қатысып жатыр. Жарысқа Ақмола, Қостанай, Атырау, Қарағанды өңірлерінен және жергілікті спортшылар жиналды. Бүгін бастау алған турнир 4 күнге жалғасады. Өз салмағында жеңіске жеткен боксшылар медаль мен кубоктармен марапатталады. Самал Жүнісова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Осы күндері солтүстік қазақстандық Қуаныш волейбол клубы Азия чемпионатына қатысып жатыр. Семей қаласында жалауын желбіреткен додада Қазақстан, Қырғызстан, Таиланд, Өзбекстан және Иран елдерінің үздіктеген 6 командасы бақ сынауда. Жарыс басталғалы жергілікті бұрымдылар 3 кездесу өткізіп үлгерді. Алғашқы ойында қыздарымыз өскемендік Алтайға есе жіберді. Ал екінші және үшінші матчта петропавлдықтар қарсыластарынан басым түсті. Алдымен теріскейліктер тайландтық, ал кеше қырғызстандық волейболшыларды айқын басымдықпен ұтты. Ендігі қарсылас өзбекстандық ұжым. Әйелдер арасындағы клубтық Азия чемпионаты мамырдың бірі күні мәресіне жетеді. Құрметті ағайын, бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар. Ауа райы болжамының демеушісі Беларусь аяқ киімдер жәрмеңкесі. Көктемгі аяқ киімдер топтамасын жаппай сату сіздің қалаңызда. Қымбаттамай тұрып үлгеріп қал. Аяқ киім 6500 теңгеден жоғары. Шығыңқы сүйек, кең желіншек, жалпақ табанға арналған аяқ киімдер небәрі 6500 теңгеден. Қуаныштан жылап жібере жаздадым. Ғажап. Келде таңдағаныңда 13 сәуір 1 мамыр Шоқан Уәлиханов 15 бұрынғы Петрогрил мейрамханасы.